Ақтауда осыдан 4 күн бұрын қасбеті құлаған тұрғын үйде тағы да апат болды. Кеше қабырғаның бір бөлігі опырылып, көгілдір отын қайта өшірілді. Тұрғындар зардап шеккен жоқ. Осы оқыс оқиға екінші мәрте қайталанған кезде ғана жергілікті атқамінерлер қимылдай бастады. Үйдің сыртқы бюджет қаржысына жөнделетін болды. Ол үшін төтенше жағдайға арналған қордан қаражат бөлінеді. Сметалық құжаттарды шұғыл түрде дайындайды. Ол Ақтау қалалық әкімдігінің құрылыс бөліміне тапсырылды. Шұғыл түрде жасалынып, жұмыстар бүгіннен бастап басталады.